Уа Алла Тағалам, бізге жүрегімізді өзіңе бағыттап, әміріңе бас иетін терең бойұсынушылық нәсіп ете көр. Уа Алла Тағалам, менің дене пішінімді көркем жаратқаныңдай, жан дүниемді де көркем ете көр. Уа Алла Тағалам, мені сараңдықтан, қорқақтықтан және қабір азабынан сақтай көр. Уа Алла Тағалам, бізді адам қылып жаратқан және һәм кемелдікке жеткізген өзіңсің, саған сансыз шүкірліктер болсын. Уа Алла Тағалам, күнәларымның барлығын, ірісі мен ұсағын, алғашқысы мен соңғысын, ашығы мен жасырын және жариясын кешіре көр. Уа Раббым, бізді ықыласты тақуалықта өмір сүрген, дүниеге аса көңіл қоймай, өзіңе жақын құлдарыңның қатарынан еткейсің.